бүгін астана маңында мерзімді қызметтегі сарбаз көз жұмды қорғаныс министрлігінің таратқан ақпарына сай жауынгер парашютпен секіру кезінде қаза тапқан қазір оқиғаның себептерімен мен мән жайы анықталып жатыр тексеріс басталды Марқымның жақындарына қайғыра көңіл айтамыз деген қарулы күштердің басшылығы сарбаздың отбасына көмек көрсетілетінін жеткізді военнослужащий был призван ол әскер қатарына 2022 жылдың көктемінде қарағанды қаласынан шақырылған командирлермен қызметтестері арасында зор беделге ие болған еді нағыз патриот үлгілі азамат болатын қарулы күштердің басшылығы мен жеке құрамы сарбаздың отбасы мен жақындарының орны толмас қазасына ортақтасып қайғыра көңіл айтады қорғаныс министрлігінің тарапынан әскери қызметшінің жанұясына көмек көрсету бойынша барлық қажетті шаралар қабылданатын болады